Биыл жазда Маңғыстау облысында 12 мың оқушы тегін демалады. Сол үшін облыс қазынасынан 256 миллион теңге бөлінді. Демалуға жолдама алғандардың қатарында үздік оқушылар мен көпбалалы отбасы және жетім балалар бар. Ал басқа 30 мың бала демеушілердің көмегімен шет мемлекеттерде болып қайтпақ. Үшінші сыныпты үздік аяқтаған Мырзалы Асанов жазғы лагерьде тегін демалуға жолдама алды. Озат оқушының ән айтатын өнері де бар екен. Ол демалыс орталығындағы күн сайын өтетін шараларға қатысып, кеш көрігін қыздырып жүр. Аз күннің ішінде лагерь жұлдыз атанып үлгерді. Қызықты ойындар болады, ән кештері, би кештері. Мысалы, мен өзімнің тобым Толқын. Біздің топ көп шаралардан бірінші орын бас жүлде алып жүр. Каспий жағалауында орналасқан Балдаурен жазғы сауықтыру лагерінде әр ауданнан келген үздік оқушылар мен дарынды балалар, көп балалы отбасының балғындары мен жетім балалар демалуда. Теңізге түсіп жүзуді үйренеді. Спорттық шаралар мен өнер сайыстары ұйымдастырылып, жүзден жүйріктер анықталады. Мұнда салауатты өмір салтын қалыптастыру және спорт орталықтарының мамандары келіп, балалардың жаңа қырынан танылуына қол ұшын беруде. Жақсы психологиялық жағынан балаларға көмек көрсете алатын мамандар жұмыс істейді. Таңдап алынды бізде қазір. Балалармен түрлі бағытта жұмыс жасайды. Ең бірінші бағытта әрине қазақстандық патриотизмді дамыту, балаларды жақсы демалту, жазғы демалыстарын көңілді өткізу, өлкесінің табиғатын тамашалауға, өлкесіндегі тарихи жерлерге саяхаттар жасауға. Осы бағытта біздің бір ауысымда 12 күн болады. Сол 12 күннің барлығы да осындай бағытта жоспарланған. Жалпы биылғы жазда маңғыстаулық оқушылардың 98% жазғы сауықтыру және еңбек демалыстарымен қамтылмақ. Мектеп жанынан 57 лагерь ұйымдастырылып, 89 кәсіптік және спорттық лагерь ашылды. Ал теңізге түсіп қыздырынғысы келетін балақайлар үшін Каспий жағалауынан 7 демалыс орны есігін айқара ашты. Ал демеушілердің есебінен 30 мың оқушы шет мемлекеттерде демалады. 5 мыңға жуық жоғары сынып оқушысы болса, еңбек демалысына тартылады. Сондай-ақ алдағы күндері өңірдегі тарихи жерлерге туристік саяхаттар мен арнайы жорықтар ұйымдастырылады деп күтілуде. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, 24 KZ, Маңғыстау облысынан.